Ағымдағы жылдың тамыз айында Қызылорда облысы Қазалы аудандық әкімдігі жергілікті бюджеттен 777 мың теңге қаржы бөліп, тендер арқылы бильярд столын сатып алған болатын. Елімізде болжатқан дет пен дағдарыс кезінде әкімдікке бильярд столы қаншалықты қажет? Әкімдік ғимаратта кім, қай уақытта бильярд ойнайды деген сауалдарымызға Қызылорда облысы атқару комитетінің депутаты Ислам Нұрмағамбетов келесіде жауап берді. Бильярд деген сол стратегиялық ойын. Былайынша қарасақ, политика десек те болады. Бильярд ойлану қабілетінде және белсенділігін дамытатын ойын. Біздің жұмыс оңай емес. Қазір жұмыссыз, баспанасыз және емін алмай атқан азаматтарымыз өте көп. Соларды ойлаймыз деп, мына басымыз ауырғанда осындай ойды сергітіп, бойды жазып бильярд ойнап тұрамыз. Нұрбан Олжасова, Перизатов Ислам, Батыр Вальшер, КТК арнасы.